Дәл қазір бұл бейнеде мен созылмалы простатит белгілері бар науқастарға көмектесетін, жамбас мүшелерінің физиологиясына әсер ететін, жамбас диафрагмасының бұлшықет тонусын түбегейлі өзгертетін, қалпына келтіретін 3 нақты жаттығуды беремін. Өмірдің барлық түстері және өз денсаулығын толық бақылау. Мен сондай-ақ Кегел жаттығулары созылмалы простатитпен ауыратын науқастардың симптомдары мен жағдайын неліктен нашарлататынын егжей-тегжейлі айтып беремін. Барлық ер адамдар перинея аймағындағы және зәр шығарумен байланысты кез келген проблемаларды простатит деп атайды. Бұл қалыпты жағдай. Бұл ер адамдарға дәрігерге менің осы салада проблемаларым бар екендігі туралы ақпаратты жеткізуге мүмкіндік беретін күнделікті тіл. Сонымен қатар, кейбір мамандар өздерінің қабілетсіздігін және үмітсіз жағдайын жасыруға тырысып, созылмалы простатит диагнозының артына тығылады. Осылайша жауапкершіліктен құтылып, ер адамдарды ұзақ уақыт азап шегуге айыптайды. Простатитті емдеудің сәттілігі сауатты диагностикада жатыр. Бұл ерлердің ең бастапқы кезеңде тұйық шеңберге түсуіне жол бермейді. Зәр шығарумен байланысты белгілердің тұтас палитрасы бар. Бұл сондай-ақ жиі зәр шығару, түнде зәр шығару, кенеттен зәр шығару, зәр шығарудың қиындауы, қышу, жану, зәр шығарудан кейін қазу, өткірден күңгіртке дейін ауырсынуға дейінгі қарқындылықтың өзгеруі. Қазіргі урологияда бұл белгілердің барлығы төменгі зәр шығару жолдарының белгілері деп аталатын топқа біріктірілген. Біз бұл аббревиатураны есімізде сақтаймыз, бүгін біз оған қайта ораламыз. Сонымен, халықаралық хаттаманың беттерінде ықтимал себептердің толық диаграммасы бар. Бұл төменгі зәр шығару жолдарының белгілері. Түнде бүйректен несеп шығарудың жоғарылауы. Қуықтың шамадан тыс белсенділігі немесе қуық жақсы күйде болған кезде шамадан тыс белсенділік деп аталады. Қуық асты безінің аденомасы, несепағардағы тас, қуық ісігі, уретраның тарылуы немесе тарылуы, бөгде зат. Адамдар немен ауырмайды? Медицинада нені кездестірмейсің? Инфекциялар, зәр шығару жолдарының қабынуын осы жерге жатқызуға болады. Ал біз простатитті жатқызамыз. Қуықтың нейрогендік дисфункциясы әдетте кез келген неврологиялық жағдайлардың салдары болып табылады. Жамбастың ауырсынуының созылмалы симптомы. Біз бүгін айтып отырғанымыз қуықтың жеткіліксіздігі, яғни детрузер, яғни керісінше қуықтың әлсіздігі. Барлық басқа себептер шеңберге біріктірілген. Басқалары және осы диаграммаға қарап, жалғыз нәрсе дәрігер мен пациенттің серіктестігін біріктіру керек. Бұл біз диагноз қойған нәрсені емдеп жатқанымызға және жіберіп алмау керек нәрселерді. Соның ішінде қуық обырын жіберіп алмайтынымызға толық сенімділік. Сонымен қатар, бұл диаграмма алдыңғы терапиялардың сәтсіз болғанын анық көрсетеді. Сондықтан, простатит диагнозын емдеуді бастамас бұрын, біз қуықтың қатерлі ісігінде өте жақсы емдейтін кәдімгі аденоидты қуықасты безінде жіберіп алмайтынымызға сенімді болуымыз керек. Және өзін простатит ретінде жасырады. Менің артымда Израильдің Хадас клиникасы мен Еуропалық медициналық орталықты қоса алғанда жетекші клиникаларда 15 жылдан астам тәжірибем бар. Мәскеу басқару мектебінің түлегі. Диагнозбен күресу керек пе? Әлде екінші пікірді тексеру керек пе? Сипаттамадағы сілтеме. Сонымен, бәрі алынып тасталды. Құжаттар үстелде, біз простатитті емдейміз. Бірақ, сыни тұрғыдан маңызды тағы бір маңызды мәселе бар. Простатит халықаралық хаттаманың құжаттарында простатиттің жіктелуі бар. Мен оны қазір егжей-тегжейлі қарастырамын. Бірінші, жедел бактериялық простатит. Жағдайы өте ауыр, жедел басталуы. Ауыр симптомдары, жоғары температура қалтырау. Әдетте ер адам бұл жағдайды байқамай қала алмайды. Және бұл мәселелерді шешу үшін дәрігерге жедел жәрдеммен немесе шұғыл түрде барудың ең дұрыс және жалғыз дұрыс шешімі. Кейде ауруханада. Бұл өте маңызды. Созылмалы бактериялық простатит. Мұндағы сурет температурасыз соншалықты жарқын емес. Атаудың өзінде талдау кезінде флора үнемі себілетіні жазылған және мұндай простатитті емдеудің негізі жаттығу емес,
антибиотикалық терапия болу керек екені анық. Мұндай простатиттер өте көп емес. Барлық жағдайлардың шамамен 5-10%. Үшіншісі, созылмалы бактериялық емес простатит немесе созылмалы жамбас ауруы синдромы. Яғни, барлық белгілер, соның ішінде төменгі зәр шығару жолдарының белгілері бар және флора немесе қабынудың басқа көріністері туралы зертханалық растау жоқ. Бұл біздің бүгінгі бейнеміздің басты назарында. Бұл классификацияда симптомсыз қабыну простатиті немесе гистологиялық деп аталатын төртінші түрі де бар. Атаудың өзінен ешқандай белгілер жоқ екені анық, ол биопсиямен немесе басқалармен кездейсоқ анықталады. Гистологиялық зерттеу жүргізілетін операциялар. Сонымен, үшінші түрге оралайық. Созылмалы бактериялық емес простатит немесе созылмалы жамбас ауруы синдромы. Ауырсыну синдромы бұл жағдай үшін өте маңызды. Егер ер адамдар палитрасында ауырсынуды қамтымайтын белгілерге алаңдаса, оның азап шегуінің себебі простатит емес. Белгілі бір белгілерге және олардың ауырлығына қатысты бірқатар жетекші сұрақтары бар халықаралық сауалнама бар. Бұл ерлердегі бар белгілерді бастапқы анықтауға және диагностикалауға мүмкіндік береді. Сіз бұл сауалнаманы менің Telegram каналымнан таба аласыз. Оны өзіңіз толтырып, симптомдарыңыздың қалай көрінетінін сырттан қарай аласыз. Мен бұл арнаны бір кездері өзгерту үшін құрғанмын. Әлемдегі ең жақсы медициналық тәжірибелер, олардың барлығы халықаралық хаттама деп аталатын нәрсеге жинақталған. Бұл бүкіл әлем бойынша ең жақсы зерттеулердің жинағы. Соның негізінде дәрігерлерге де, пациенттерге де осындай нұсқаулар жазылған. Сонымен, осы хаттаманың беттерінде созылмалы бактериялық емес простатитпен ауыратын науқастарға гимнастика және жамбас қабатының жаттығуларын жасау ұсынылатыны жазылған. Тағы бір ұсыныс бар. Ол созылмалы простатитпен ауыратын науқастарға биологиялық кері байланыс деп аталатын нәрсені жүргізу ұсынылады. Немесе бостерапия деп аталатын бұл өте маңызды терапия. Мен оны бүгінде егжей-тегжейлі қарастырамын. Естеріңізге сала кетейін. Созылмалы бактериялық емес простатитпен ауыратын науқастарда зәр шығарудың әсерін қоса алғанда айтарлықтай байқалатын бірқатар белгілер бар. Сонымен бірге барлық талдаулар мен барлық зерттеу әдістері қалыпты. Және бұл жерде сұрақ туындайды. Бұл белгілердің механизмі қандай? Өте қызықты зерттеу жүргізілді. Онда дәрігерлер электромиография деп аталатын нәрсені өлшеп жүргізді. Бұл неврологияда өте кең қолданылатын бұлшықет тонусы мен белсенділігін анық көрсететін әдіс. Сонымен, ерлердің екі тобын қабылдады. Біреуі простатит белгілері жоқ, ауыр белгілері бар және қалыпты сынақтары бар. Зерттеуші дәрігерлер тыныштықта да жамбас бұлшықеттерінің жиырылуы немесе кегел жаттығулары аясында да электромиография жасады. Не анықталды? Простатитпен жамбас бұлшықеттерінің жеткіліксіз релаксациясы орын алады. Ал тыныштықта олар жай ғана спазмодикалық болды. Жамбас бұлшықеттерінің шамадан тыс белсенділігі айқын. Созылмалы бактериялық емес простатитпен ауыратын науқастарда байқалды. Шын мәнінде бұл жай ғана спазм. Бұл ауырсыну синдромының бұлшықет тоникалық теориясын растайды. Мен сізге бір жақсы мысал келтірейін. Балтыр бұлшықетінің спазмы. Біз әдетте осы сәтте не істейміз? Біз оны сергіту үшін қысқартамыз. Бұл жағдайды және ауырсынуды айтарлықтай нашарлатады. Біз басамыз, массаж жасаймыз. Жоқ, бұл да оны нашарлатады. Біз не істеп жатырмыз? Біз спазмодикалық балтыр бұлшықетін созу үшін шұлықты өзімізге дұрыс тартамыз. Егер ауырсыну синдромы бұлшықет тоникалық синдромға негізделген болса, онда терапия релаксацияға негізделуі керек. Және бұлшықет кернеуі тонустың жоғарылауы емес. Бұл кегел жаттығуларымен назар аудару мәселесін шешуге тырысатын ерлердегі простатит белгілерінің күшеуін түсіндіреді. Кегелге қарсы ол көрсетілген. Сонымен,
Спазматикалық бұлшықеттерді босаңсытудың екі әдісі бар. Біріншісі биокері байланыс деп аталатын бастық терапиясы. Айлакер және тапқыр әдіс. Мәселе мынада, адам бір жерде спазмолитикалық және гипертониямен ауыратынын түсінбейді. Ол жай ғана түсінбейді. Бұл ол үшін қалыпты жағдай. Бірақ ол мұны визуалды анализатор деп аталатын нәрсе арқылы жасай алады. Экран ер адамның алдына қойылады. Электромиография қосылған және бұл ойын түрінде балаларға арналған сүңгуір қайықтар, дельфиндер кез келген нәрсе болуы мүмкін және жамбас бұлшықеттерінің қалай әрекет ететінін көрсетеді. Белгілі бір жаттығулар. Дельфин немесе сүңгуір қайық бұл электромиографияның амплитудасынан, яғни бұлшықет жиырылуының ауырлығынан басқа ештеңе емес. Алдымен ер адамды жамбас қабатының бұлшықеттерін жиыруға шақырады. Ол айталық сүңгуір қайықтың қалай көтеріліп жатқанын анық көреді. Қайық содан кейін демалу керек. Ал ер адам жамбас бұлшықеттерінің тонусы мен спазмына байланысты сүңгуір қайықтың төмен түспейтінін анық көреді. Сол сәтте ер адам осыған қарап, ең сүңгуір қайықты тауып, сол бұлшықеттерді анықтап, оларды саналы түрде босаңсытады. Сүңгуір қайықтың қалай құлағанын көреді. Осылайша оның орналасқан жері мен локализациясын түсінеді. Проблемалар және осылайша саналы түрде дәрі-дәрмексіз, операциясыз және басқа блокадасыз өз мәселесін толығымен шешеді. Келесі зерттеу созылмалы жамбас ауруы синдромының созылмалы бактериялық емес простатит белгілері бар ер адамдарға жүргізілді. Науқастардың екі тобы болды. Біріншісіне қабынуға қарсы ауырсынуды басатын дәрілер мен алфузазин деп аталатын біріктірілген ем берілді. Ал екінші топқа дәрмексіз тек бостерапия берілді. Осы зерттеудің басында симптомдар өлшенді. Менің Telegram каналымда қалдырған сауалнаманың көмегімен бәрі өте түсінікті болды. Сауалнамалар пациенттің субъективті сезімін объективті етуге, яғни симптомдарды сандарға аударуға көмектеседі. Зерттеу 3 айға созылды. 3 айдан кейін пациенттер емханаға қайта шақырылып, сол сауалнаманы толтыруды қайта сұрады. Жүргізілген зерттеу нәтижелері бойынша терапияны қабылдаған ерлер тобында симптомдардың 47%-ға төмендеуіне назар аударылғаны анықталды. Бос терапия тобында назар аударылды. Симптомдардың төмендеуі байқалды. 97%-ға дерлік толығымен дерлік. 3 айдан кейін дәрі қабылдаған топ оны қабылдауды тоқтатты. Ал бос терапия деп аталатын ем қабылдаған пациенттер тобы бұл бос терапияны жалғастырды. Үйде өз бетінше емделушілер қайта шақырылды. Ал А тобы мен В тобы тағы 3 айдан кейін емханаға шақырылды. Дәрі қабылдауды толығымен тоқтатқан және емделусіз қалған пациенттер тобы симптомдардың толық қалпына келуін атап өтті. 3 айдан кейін, ал үйде бос терапия жасаған пациенттер тобы тұрақты оң әсерді және жағдайлардың басым көпшілігінде симптомдардың жоқтығын атап өтті. Бұрын бос терапия тек қол жетімді болатын клиникалар жағдайында. Бүгінде ол үйде өзі пайдалану үшін қол жетімді. Мен сипаттамада үйдегі бас терапиясына сілтеме қалдырамын. Ал енді екінші әдіс бұл спазматикалық бұлшықеттерді созуға бағытталған жаттығулар. Мен айтқан мысал, балтыр бұлшықетінің спазмы кезінде біз өзімізге шұлық тартамыз. Бірінші поза бұл Гирланд позасы. Оның барысында жамбас диафрагмасының бұлшықеттері толық созылады. Көбелектің екінші позасы. Үшінші поза. Сондай-ақ тізеңізді төмен қаратып, жамбас бұлшықеттерін созуға және артық тонды толығымен босатуға көмектеседі.
Егер сіз менен оларды қаншалықты жиі жасау керектігін сұрасаңыз, онда менің терең сенімім оларды дәл қосу керек. Таңертеңгілік жаттығу бағдарламасына, ал кешке жұмыс күнінен кейін оларды да қайталау керек. Келесі сұрақ. Оларды қанша уақыт жасау керек? Бұл жерде, әрине, жеке сұрақ туындайды. Әр жаттығудың 5 минутынан бастаңыз. 5 минут. Таңертең 3 жаттығу. 15 минут, кешке 5 минут 3 жаттығу, және симптомдардың қалай жауап беретінін, және жалпы сіздің әл ауқатыңызды бақылаңыз. Және сайып келгенде, созылмалы бактериялық емес простатитті емдеу қазіргі урологиядағы ең күрделі мәселелердің бірі болып қала береді, және әрқашан жеке көзқарасты қажет етеді. Мен өзімнің Telegram каналымда қалдырған сауалнаманың көмегімен сіз емделу кезінде және одан кейінгі жағдайыңыз бен белгілеріңізді өз бетіңізше бақылай аласыз. Денің сау болсын. Өзіңе қамқор бол. Жақын арада кездескенше.